Assalamu alaikum. Tikelay efirde keşki jaŋalıklar men Ghani Ötepbayoğlu jäne surda audarmaşı Samaljan Temir. Alda köretindäriňiz. Kalachi awulynyň turgundary tağı da kalkıp ketti. Soňky 2 haftada 40 şakta adam uyku awruwyna uşuragan. 2,5 ýylda 98-i uzak uykuga ketip kayta oýanган. Оңтүстік Қазақстан облысында газдан уланғандар көбейді. Сенбі, жексенбі күндері екі адам үйде газдан уланып қайтыс болған. Кеш келгенбіз, газды үйдің салқын болып кеткен, газды қостық, содан түнімен газды қосып қойғанбыз. Содан азанда тұрып, бәріміз басымыз ауырып, жүрек айнып, бас ауырып, құсып, содан күйеуіміз скорый шақырып, бәріміз осы қалып келді. Ақшта Джохар Царнаевтың ісіне қатысты алғашқы сот отырысы өтеді. Онда күдіктінің тағдырын шешетін сот алқасы сайланады. Прокурор Царнаевқа өлім жазасын беруді талап етпек. Батыс Қазақстан облысында бүгінде 264 соғыс ардагері қалды. Солардың бірі 1945 жылдың 24 маусымында Мәскеуде өткен жеңіс шеруіне қатысып, тарихи оқиғаны өз көзімен көрген Меңжан Әбдірахманов. Жеңістің 70 жылдығы қарсаңында елбасынан құттықтау хат алып, көңілі марқайған майдангермен сол өңірдегі тілшіміз сұхбаттасып қайтты. Құралдық Меңжан Әбдірахманов майданға 1943 жылы Жымпиды ауданынан шақырылып, әуелі артиллерия полкінде қызмет етеді. Кейіннен, яғни 1944 жылы Карелия майданындағы 52-ші гвардиялық миномет полкіне алынады. 17 жастан 24-ке дейін отан қорғауда болдық. Әуелі Герман соғысында сол біткеннен кейін ана жеңіс парадын өткізіп, біздерді Япон соғысына жіберді. Ана Монголия, Манчжурия, ана Харбинге дейін барып, Харбиннен сосын біз Дальний Востокта, тағы да Қытай мен границада 5 жыл ұстады, білдіңіз бе? Соны менің барлық жастық өмірім жаңағы отан қорғауда болған. Жеңісті жақындатқан жандардың бірі ретінде ардагерге елбасы атынан жолданған құттықтау хат табысталды. Бұл мен үшін әрине күтпеген жағдай. Бірақ президентіміздің елбасына күн туған шақта халқына қалқан болған жандарға деген құрметі зор екенін жақсы білеміз, дейді қарт жауынгер. Біз сияқты ардагерлерге деген зор құрметі мен ықылас пейілі үшін президентке үлкен алғысымды білдіремін. Ол осынау қан майданға қатысып, елі мен жерін жаудан қорғаған ардагерлердің ешқайсысы да ұмыт қалмайтынын жиі айтып жүреді. Сол үшін де оны халқы ерекше құрметтейді. Бейбітшілікті сақтау жолындағы еңбегін жоғары бағалайды. Кейін кейіпкеріміз қызмет ететін полкты қиыр шығысқа аттандырады. Жапон милитаристері сөзсіз дүзе бүккеннен кейін де майдангерлер 5 жылдай әскери қызметте болады. Туған ауылына тек 1950 жылы ғана оралып, отбасын құрады. Бүгінде 10 баласынан тараған немере шөберелері тату тәтті тірлік кешуде. Папа у нас человек такой боевой. Біздің әкеміз әлде әскери дағдыларын ұмыта қойған жоқ. Сондықтан отбасында оның айтқан сөзі біз үшін заң. Барлығымыз сол кісіге сөзсіз бағынамыз. Әкеміз бізге отбасында арқашан татулық пен келісім болу керектігін айтып отырады. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуді біз әкемізден үйренген ең басты тәлім тәрбиеміз деп ойлаймыз. 45-ші жылы қызыл алаңда сап түзіп, жеңіс шеруінің куәсі болған майдангер бұйырса жеңістің 70 жылдығына арналған шараларға қатысады. Отан үшін от кешкен аға буынның жеңісті жолы кейінгі ұрпаққа үлгі. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Мырзағалиев, Қанат Махмутов, Оралдан. Ұлы Отан соғысына жетісу жерінен 120 мың адам аттанса, олардың арасынан 54 азамат Кеңес одағының батыры атағына ие болған. Сұрапыл соғыста ерекше ерлік көрсеткен батырдың бірі Иван Косенков қазір Алматы облысының Үштөбе қаласында тұрады. 92 жасқа таяған қария елбасының құттықтауын алғанда ерекше қуаттанып қуанғанын айтады. Батырдың отбасында болған тілшіміз Тілеуқабыл мың жасар әңгімелейді.
Artilleriyalık kuramının serjantı bolgan Ivan Kasenkop, Ukrayna jerindegi arpalısқа толы оқиғалардың куәгері. Есінде ерекше сақталғаны Днепр шайқасы. 1943 жылы 20 жасқа енді толған жігіт дәл осы ұрыста өзінің естен кетпес ерліктерін көрсетті. Көп замай оған Кеңес одағының батыры атағы берілді. Біз әкеміздің бастан кешкен оқиғаларын қонақтарға айтқан әңгімелерінен естейтінбіз. Жалпы бұл кісі соғыс жайында көп айта бермейтін. Қазір достарымен алысқан хат-хабарларын госпитальдағы медициналық анықтамаларын әретке келтіріп қойдым. Бұларды сақтау керек. Келешекте ауды мен облыстың мұражайларына тапсырам дейді батырдың қызы Ольга Ивановна. Очень приятно было. Президентіміз ардагерлерге үнемі көңіл бөліп, қамқорлық жасап келеді. Жылда солай. Ал ұлы жеңістің 70 жылдық алдындағы құттықтауы әкеме әл қуат бергендей болды. Алғысын айтып қуанып жатыр. Бұл хатта енді біздің үйдің құнды құжатына айналады. Иван Васильевич өте қарапайым адам. Соғыстан кейін өмір бойы темір жол саласында қызмет еткен, құрметті темір жолшы деген атағы бар. Бұрын өз күшімен салып алған жекеменшік үйінде тұрып, бау-бақшасын баптап жүретін. Қазір Үштөбенің шаңырақ ықшам ауданындағы 3 бөлмелі пәтерде тұрады. Қыста жылы, жазда салқын. Оңашадағы серігі фотосуреттер. Майдандас достар, туыстар мен көршілер, әріптестер осының бәріне көз жүгіртіп, өткен уақыттарда еске алады. Мен үнемі елбасы мен ел ме амандық, жақсылық, татулық тілеп отырам дейді қария. Жаңа жыл барша Қазақстан халқына қуаныш сыйласын. Ұрпағымыз аман болып, ешқашан соғыс көрмесін. Еліміз өркендей берсін. Батыр барлық уақытта көпшіліктің назарында. Әсіресе мереке күндері оны ардагерлер кеңесі мен қоғамдық ұйымдардың және әскери бөлімдердің өкілдері ұмытпайды. Алтын жұлдызды азамат ұлы жеңістің 70 жылдығында майдангер достармен қауышып, міне біз осындай күнге де жеттік деп суретке түсуді армандайды. Тілеуқабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан. Жақын жаңалықтары. Бүгін Ақшта Джохар Царнаевтың ісіне қатысты алғашқы сот отырысы өтеді. Ол 2013 жылдың көктемінде Бостон марафоны кезінде жарылыс жасады деп айыпталуда. Алғашқы отырыста күдіктінің тағдырын шешетін сот алқасы сайланады. Прокурор Царнаевқа өлім жазасын беруді талап етпек. Осының алдында күдіктінің адвокаттары бұл отырысты басқа қалада өткізуді ұсынған болатын. Себебі қорғаушылардың пікірінше лаңкестік жасалған Бостон тарапы кінә тағылған Царнаевқа қырын қарап отыр. Бірақ апелляциялық сот бұл өтінішті қабылдамай тастады. Естеріңізге сала кетейік, Бостон марафонындағы жарылыстар 2013 жылдың 5 сәуірінде болған еді. Лаңкестік әрекеттен 3 адам қаза тауып, 260-ы жарақат алды. Ақш билігі ағайынды Тамерлан және Джохар Царнаевтар осы жарылыстарды ұйымдастырып, іске асырған деп есептейді. Йемен астанасы Санада қатарынан бірнеше жарылыс болып, 6 адам қаза тапты, тағы 30-дан астам тұрғын жарақат алған. Жазым болғандар арасында бір журналист бар. Сонымен қатар жарылыстан соң маңдағы үйлер мен көліктерге зақым келді. Лаңкестік әрекетті Аль-Каида содырлары өз мойнына алды. Құрбан болған тілші шейтті хусит қауымының құзырындағы телеарнада жұмыс істеген. Хуситтер Аль-Каида радикалдарымен араздықта, олар елдің солтүстігінде өз мемлекетін құрып, шиизмнің бір ағымы зидизмді сунниттік ағымнан қорғау үшін күресіп жатқандарын айтады. Ал Австралияның оңтүстігінде орман өрті өршіп барады. Табиғи апат салдарынан жарақат алғандар саны 29 адамға жетті. Олардың көбі өрт сөндірушілер. Кеше үстісіз жоғалып кеткен 2 адам табылды. Дәрігерлер олардың жағдайы бір қалыпты екенін айтты. Бұдан басқа мыңдаған тұрғын үйлерін тастап, қауіпсіз жаққа кетуге мәжбүр болған. Лаулаған жалын негізінен оңтүстік Австралия мен Виктория штаттарындағы жасыл желекті шарпыған. Мамандар жағдай бұдан да қиындай түседі деп отыр. Себеп сынап бағанасы 38 градусқа дейін жоғарылап, күшті жел соғуы мүмкін. Қазір тілсіз жаумен күресуге 500 өрт сөндіруші тартылған. Өршіген от 13 мың гектардан астам орман алқабын тып-тыйыл еткен. Ел жаңалықтарына ауысамыз. Ақмола облысының Калачи ауылындағы белгісіз дерт күннен күнге өршіп барады. Соңғы 2 аптаның ішінде 40 шақты адам ұйқы ауруына ұшыраған. Олардың арасында көрші Ресей елінің азаматшасы да бар. Шетелдік мейман Калачидегі туыстарына қыдырып келген екен. Айта кету керек, ауру пайда болған 2,5 жылда елді мекендегі 120 адам өздерін жайсыз сезінсе, соның 98-і ұзақ ұйқыға кетіп оянған. Ауылда арнайы комиссия жұмыс істеп, қаншама сараптама алынып жатса да, аурудың неден пайда болғаны әлі күнге дейін беймәлім болып отыр. Бүгінде аурудың нақты себебі әлі анықтала қойған жоқ. Дегенмен облыс және аудан басшылығы қарап отырған жоқ. Ауруханалар кезінде науқастарды қабылдап, ем-шара жасауда. Одан бөлек олардың облыс орталығы мен Астана қаласында да
емделуге мүмкіндік бар. Егер ауылдықтарды көшіретін болсақ, көрші аудандар мен жергілікті кәсіпкерлер қалашылықтерге баспана ұсынуға дайын. Қазіргі таңда тексеру жұмыстарын ары қарай жалғастыру мәселесі қаралуда. Қазгидромет келеді, сосын облыстан келеді, дәрігерлер, Астанадан келеді. Демалыс күндері Шымкентте газдан уланып, сосын иістеп ауруханаға түскен оқиғалар жиелеп кетті. Сенбі және жексенбі күндері екі адам үйде газдан уланып қайтыс болған. Екеуі де Шымкенттегі Жайлау мөлтек ауданында болған жағдай. Біреуінде 32 жастағы, екіншісінде 24 жастағы әйел адам газға уланып көз жұмған. Табиғи газбен қамтамасыз ететін мекеме қызметкерлері оған көп жағдайда тұрғындардың өздері кінәлі екенін айтады. Өткені газ жабдықтары дұрыс жұмыс істемейді, мұржа талапқа сай жасалмаған. Қала әкімдігінде өткен баспасөз брифингінде келтірілген мәлімет бойынша былтыр 15 газдан улану жағдайы болып, 16 адам көз жұмған. Оны зардап шеккен, ал бүгін таңертең бір отбасынан 5 адам газдан уланып дәрігерге қаралған. Кеш келгенбіз, газды үйдің іші салқын болып кеткен, газды қостық, содан түнімен газды қосып қойғанбыз. Содан азанда тұрып, бәріміз басымыз ауырып, жүрек айнып, бас ауырып, құсып. Сонымен күйеуім скорый шақырып, бәріміз осы қалып келді. Ал жаңа жылды қарсы алғаннан кейін де отшашу атамын деп қолын бетін күйдіріп алған жас балалар ауруханаға түсіпті. Облыстық балалар ауруханасының күйік және офтальмология бөлімшесіне 1 қаңтардан бері 35 бала түрлі жарақатпен келген. Соның 10-ы ауруханаға жатқызылады. Бір бүлдіршін отшашуы атылмай қалған соң қарап көремін деп көзін қатты жарақаттап алыпты. Күйіктер әртүрлі дәрежеде. Көз жарақаттары мысалға оны тура бүгін айта алмаймыз, бірақ барлық емдерін алып жатыр. Мүмкін жаңағы келешекте мүгедек болмауы мүмкін. Ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің алдына дамыған 30 елдің қатарына қосылуға күш салу керектігін бас айтқан болатын. Ал қарқыны қарыштаған елдің барлық салада үздік болуы шарт. Сол себепті еліміздегі денсаулық сақтау саласындағы атқарылған жұмыстарда ауыз толтырып айтарлықта екендігі анық. Әріптесім Нұрбек Байбосын медицина саласындағы өткен жылы атқарылған шаруаларға көз жүгіртіп көрген болатын. Денсаулық сақтау саласында жыл сайын ауруханалар көптеп бой көтеріп, оның іші заманауи құралдармен жабдықталуда. Мысалы, Атырау өңірінің медицина мамандары соңғы шыққан аппараттарға қол жеткізіп, дәрігерлер біліммен қоса біліктілігін шыңдауда. Мына манекен жүректің тоқтауын дер кезінде анықтап, тыныс алуды жеделдетіп, сондай ақ күйік шалған емдерге де өз септігін тигізеді. Хирургияда да пайдасы мол. Ақылды манекенмен кез келген қиын жағдайдан жол табуға болады. Бұрындары деформациялаушы артроз секілді диагнозға ем қона бермейтін. Ал қазір бұл керісінше, мұндай ауруға Өскеменде операция жасауға мүмкіндік бар. Қазір мұндай аурулар көп. Медицина нарығында мұндай науқастарға операция жасауғыны шарықтап тұр. Ал бізде тұрғындар үшін жеңілдіктер қарастырылған. Сондықтан да біз жоғары медициналық технологияның көмегімен науқастарға өмір сыйлауға күш саламыз. Таразды хирургтарда жүрек ауруының алдын алу үшін операция жасауға сақадай сай. Жүректің қалыпты жағдайда жұмыс жасауын, кардиовертер, дефибриллятор арқылы жүзеге асыратын мұндай операциялар бұрын тек Астана мен Алматы қалаларында ғана жасалатын. Енді тараздық дәрігерлер де бұған қол жеткізді. Сондай ақ біздің мамандар қазір білімдерін жетілдіру үшін Америка Құрама Штаттары, Ресей, Оңтүстік Корея мен Израильде тәжірибеден өтуде. Нұрбек Байбосын, Мақсұт Меделханов, хабар. Кішкентай Камила Сәскебаева үлкен көмекке зәру, 6 жасқа ен толатын бүлдіршін созылмалы бүйрек жетіспеушілігі дертіне шалдыққан. Операция қажетті қаражатты дом ерікті мерімдік қоғам төлейді. Тек ұшақ пен жатын орынға керек ақша жетпей тұр. Толығырақ тілші материалында. Камиланың аз ғана өмірі анасының қолында немесе төсек үстінде өтіп келеді. Балақай ине мен анализдерден әбден қажыған. Анасы Алена Сәскебаева 2 айлығына дейін бәрі жақсы болғанын айтады. Нәресте 4 келден астам салмақпен туылған. Қиындық кейін басталады. Невропатолог гипоксияны анықтап, дәрі жазады. Артынша демікпеге ұласады. Өкпенің қабынуы деген диагноз қойылып, реанимацияға түседі. Камила реанимацияда жатқанда дәрігерлер анасына қыздың екі бүйрегі бірдей істемей қалды деген ауыр хабарды естіртеді. Алғашында дәрігерлер ешқандай үміт жоқ деді. Содан соң Астанада жаңа препарат шықты деп естідік. Мен қызымды алып таңертеңмен Астанаға ұштым. 8-інде Астанаға келдік, ал 9-ында мынадай диализ қойып берді. Мінекей 2010 жылдан бері осы уақытқа дейін диализдің көмегімен отырмыз.
Әр бір 3 ай сайын Алена қызы Камиланы Астанаға апарып тексеруден өтіп тұрады. Диализді қазір Алматыда да жасайды. Бірақ әуел баста Астанада емделгендіктен сол жерде тіркеуде. Диализді әр 3 сағат сайын жасап тұруға жет. Бұл Камиланың өмірін ұзартқанмен кері әсерін де тигізуде. Диализден сүйектегі минералдар шайылып, 3 рет аяғын сындырып алған. Ең қиыны диализді 5 жылдан артық құюға болмайды. Ал Камиланың осы сұйықтықтың көмегіне жүгінгеніне тура 5 жыл болды. Сондықтан шұғыл түрде бүйректерін ауыстыруға жет. Анасы өзінің бір бүйрегін беретін болып отыр. Қызым кішкентай болғандықтан көп дәрігерлер келісім бермеді. Іздеп жүріп Үндістаннан бір клиника таптық. Олар бізге алдымен қуық қалбыршағына сосын бүйрек трансплантациясын жасап беруге келісім берді. Үлкен адамның бүйрегін салу үшін әуелі Камила салмақ жинау тиіс. Дәріні көп ішкендіктен тәбеті де аз. Әйтеуір әупірім деп ет алды. Енді жолға шығу керек. Операцияға қажетті 30 мың долларды Дом ерікті мейірімді қоғамы өз мойнына алып отыр. Бірақ ұшақ пен жатын орынға 6 мың доллар жетпей тұр. Отадан кейін Делиде 2-3 ай тұруға тура келеді. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші. Камиланың тағдырына бейжай қарамаңыздар. Бүлдіршінге өмір сыйлайық. Ұлан Нарынбек, Манат Ешбай, Алматы облысынан. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше ағайын.